Халыққа бейбітшілік сыйлаған ата-әжелеріміз, сіздерді Ұлы Отан соғысындағы Жеңістің 75 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі тәуелсіздік тұғырының берік әрі еңсеміздің биік болуы да, еліміздің өркендеуі мен елордамыздың гүлденуі осынау мерекенің жемісі. Сіздердің ерліктеріңіздің арқасында біз бүгін бейбіт өмір, бақытты тұрмыс кешудеміз. Мен сіздердің ұрпақтарыңыздың атынан шексіз алғыс білдіремін. Баршамыздың дендеріңізге саулық, шаңырақтарыңызға шаттық, бақ пен береке тілеймін. Жеңіс күнін қарсы алайық бәріміз, Жеңіс күнін тойлайық жас кәріміз. Осындай бір бейбіт өмір сыйлаған ата әжемізге мың алғыс.